бір-бірімізге көмек қажет болған кезде бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, өсіп бір-бірімізге бірлігімізді көрсетіп жүре беруге жазсын. Ең бастысы еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Қазіргі таңда бізге бәрімізге бірлік керек. Сабыр сақтау керек. Құдайдан үлкен үмітпен жақсылыққа құштар бола берейік. Өзіңіз кел, көрініп, ниетпен кел, падеш келіп отырғандарыңызға көп-көп рахмет. Мемлекет тарапынан жағдай жасалады деп жаңалықтардан оқып қалып жатырмын. Енді мен де президентіміз айтқан соң сіздермен бірге сеніп отырмын осыған. Бүгінгі күні осы жерге келуімізге осындай нәрсе себеп болса, енді алдағы уақытта тек қуанышты нәрселерге келіп, қуаныштарды ұлғайта берейік.